Көңілге көктем келді, демек, образды өзгерту керек. Ерлан мырза өзгертем дейді, Мира ханым екеуі. Ал қандай образ болады, оны әзірге құпияда ұстаймыз. Шашымызды бояймыз, қысқартамыз. Бәрін істеймін дейді мына қыз. Астырмайды. Май ғой, иә? Жоқ, бұл Спрей. спрей. А, спрей. Міне, май, масло. Құрғақ шаштың үстіне сепсе, міне, еще иісі керемет. Ерлан шашымды қысқартып қана қоймай, сонымен қатар сыйлық беріп жатыр оразада. Қандай керемет! Бұл не мынау? Бұл 15 в одном, яғни құрамында 15 түрлі состав бар. Шашқа себесіз, шаш ешқандай шаш, қандай күйіп кеткен шаш болса да, шаш күйіп алады, конечно. Рахмет. Сіздер Ерланның өзінен сұраңыздар, төменде парақшасын қалдырдым. Рахмет, Ерлан мастер және Мира. Мира осында мені сүйреп алып келмесе, мен жүре беретін сияқтымын ғой. Уайымдамаңыздар, шашымды қатты қысқартқан жоқпын, жеңілдеттім және шашымның ұштарын ғана қысқартып, уходовый процедура болды шашымда. Ал қандай уход болғаны. Спасибо, Мирочка.